Біз алмадан жасалған пирог дайындаймыз. Оған бізге 150 грамм сары май, 3 ас қасық қант, кішкене тұз, 1 жұмыртқа, 180 грамм ұнға 1 қасық разрыхлитель қосасыздар, и кішкене ванилин қосасыздар. Ұнымызбен разрыхлительді араластырамыз. Саламыз. Сосын майымыз саламыз. Енді осыны майымызды осылай араластырамыз. Онымен сары майымызды араластырып болдық. Енді бізге 1 жұмыртқаға тұзымызды қосамыз. Кішкене ғана тұз қосасыздар. Қасып қантымызды қосамыз. Жаңағы дәл қосқандарымыздың бәрін араластырамыз. Қантты араластырып алдық қой, соны енді осы ұнымызбен майымызды қосамыз. Алмадан жасалған бәлішіміздің қамыры дайын. Жаңағы өлшеген ұннан кішкене сұйықтау болса, ұн араластырасыздар тағы да. Мынаны былай илеп жатқанда. Бәлішіміздің тестасын қойып қойдық. Қамырын енді біз оған салмасын дайындаймыз. Бізге 4-5 алма керек, 4 ас қасық қант керек. Енді осыны 4 бұрыштығып тураймыз. Қантымызды 4 бұрыштығып турадық. Оған 4 ас қасық, 4 или 5 қасық қант қосасыздар. Мұнда 1 шай қасық корица қосуларыңызға болады. Лимонның шырынын қосуға болады. Мен біздің балалар ұнатпаған ең қоспадым. Қант пен алманы ғана араластырдым. 2-ге бөлеміз. 2-ге бөлгенде астыңғысы кішкене үлкендірек, үстіне жабатын кішкене кішірек қып бөлеміз. Тестамызды мен жайып қойдық. Астына май жақтық листқа. Ол мынаны пирогты істеп жатқан кезде біздің духовкамызды 180 градус жасалған бәлішіміздің тестасын жайдық. Міне осылай қалыңдығын не осылай көргеніңіздей. Енді осыны дайындап жатқан кезде духовкамызды 180 градусқа қыздырып қоямыз. Енді алмасын, салмасын саламыз. Салдық. Енді шеттерін кішкене осылай бүгіп саламыз. Сеп қойдық. Енді үстін әшекейлейміз. Бұлай кесеміз. Осылай үстіне қоя береміз осылай. 180 градусқа 30-35 минутке қоямыз. Біз дайын алмадан жасалған. Енді осыған сахарный пудра себеміз. Астарыңыз дәмді болсын. Мені қолдап лайк басып кетіңіздер, маған тіркеліп.